Ассалаумағалейкум. Бұл кітапшадағы 18-ші тақырып ол шүкіршілік. Алланың қалауымен мен 25 жасында 2013 жылғы жаңа көлікті міндім. Судай жаңа көлік болған соң қайғы мұны аз, шұқып қозғайтын жерің де аз. 5-6 жылдай мінген соң жаңа үй алам деген оймен сатып жібердім. 1.500.000 теңгеге саттып, оның бір бөлігін 900.000 теңгені тұрғын үй жинақ банкіне депозитке салдым. Қалған 600.000 теңгеге 1990 жылғы Audi 80 B3 көлігін алдым. Оны әрдайым жөндеумен болдым. Ақшаны жайы болмаған соң қозғалтқышын өзім бұзып қайта жинауға тура келді. Ал үйге келсек, бір себептермен үйді де ала алмай қалдым. Бұл көлікті соға алған соң майысқан жерін өзімше түзеп сатуға қойдым. Алайда 300.000 теңгеге алмаған соң айырбасқа қойып, ВАЗ-2107 көлігіне айырбастап жібердім. Оның жылы 2000 жылғы болды. Бұл көлікті бір жылдай міндім, қозғалтқышы сынды. Қозғалтқышын бұзып тастадым, кейін жөндемек болған едім. Алайда әйелім су жаңа көлік несиеге алу ойында жүргенін білген соң, жанталасып депозиттегі ақшаны шешіп, 2010 жылғы ВАЗ-2114 көлігін 1.350.000 теңгеге сатып алдым. Кейін ВАЗ-2107 көлігі 265.000 теңгеге бұзылған күйінде сатып жібердім. Осы күнде бұл ВАЗ-2114 көлігі жөндеудемін. Аллаға шүкір, жаңа көлікті сатқаннан кейін де Алла тағала маған 1990 жылғы Audi 80 B3 көлігін, кейін 2000 жылғы ВАЗ-2107 көлігін, кейін 2010 жылғы ВАЗ-2114 көлігін мінуге нәсіп етіп отыр. Менің ойымша, біз әрдайым Алланың берген әр нығмет үшін алғыс айтуымыз қажет. Сөзбен де, жүрекпен де. Өйткені жаратушы маған сенім келтірген және шүкірлік алғыс айтушы құлымды неге жазалайын дейді. Соған орай әрбір адам өзгеше етіп жаратады. Әрі өзгеше нығметтерге бөлейді. Содан құлын бақылап тұрады. Құлы алғыс айтушы болар ма екен? Алайда біз көпшілік жағдайда берген нығметті мардымсыз көреміз. Өзгенің дүниесін қызығып, алғыс айтушылардан болмай қаламыз. Кейін сол берген нығметтерге зар болып қаламыз. Бұл біздің шүкірсіздігіміздің жазасы деп білемін. Бізге басқа жазған дүниені, нығметтерді алғыс айтушылардан болайық. Барға шүкір етейік. Ойлап көрсек, бізде бар нәрсе біреуде жоқ.